Бойцов в синем углу, весовая категория 71, 61 килограмм, рост 107 сантиметров, ему 24 года. Профессиональный рекорд, 1 победа, 1 поражение, 0 ничьи. Команда Fighter KG, тренер Кенжибек Чекиров. Алим Кулов, Ахджо! Соперник в красном углу, весовой категории 61 килограмм, рост 72 сантиметра, ему 23 года, кандидат мастера спорта по рукопашным боям, команда «Алмаз Каран», тренер Ализахов Алмаз, боевой псевдоним «Шокпан», Тэрлеу Танах, Казахстан, бойцы в середину. Демек, казахстандық жана қырғызстандық мушкерлерден ортосындағы мелдеш бұл ретте мейімін шол Қызылбұрыстан шыққан қазақстандық Танат Төрлеу болса қаршы біздің мекендешіміз Ақжол Алимқұлов Көкбұрыштан мелдешін өткір рөт Қазақстандық спортшы 23 жашта бойын ұзынды 172 сантиметр Қармаш ұрыш бойынша спорт шебері деп тағымыш ол көрсетмесін берген екен ал бұға чейін профессионалдық рингте бетті жөт көрген емес Алмаш жосу Алаш мұшыл қыран спорт клубында машыққан Танат Төрлеу рингтегі қайман аты Шоқпар демек Шоқпарға қаршы беттешілерді көріп жатқан біздің мекендешіміз Ақжол Алимқұлов ал 24 жашта бойын ұзындығы 170 сантиметр рингтің ұшыл тайып жатқандағы көрсетті ал профессионалдық рингте екі беттешілер бірінде жеңіп жазасын тартқан жана Fighter KG клубында ұшыл белгілі машықтырушы Кенжебек Чекировтың қол алдында машығып келеді жана Fighter KG клубында машыққан ұшыл спортшылардың барлығының қайманаты ол өте бұл жерде Ақжол Алимқұловтың андай қайманаты жоқ екен есіңізде болса ғой өзі бірақ қуатты соққыларды Ақжолды қойып жатқандағы көрдіңіз Ақжол ой бали әзір қуатты жаңа таңбай соққысымен қарсыласын деп Найдаунадағы Чиркольсе клуб андан ары беттесті Улан таласындағы қалыс көрсетті шындығында Ақжол Алимқұловтың тип шындығында өзгеше ұшыл шенімді жеңішке жеткендағы бұралық біз мекендешімізді жеңішімен үшін жүріптен құттықтаймыз тағы Қазақстаннан келген Танат Төрлеуға кейінгі мелдешілерінде игілік қалап өтмекшіміз спортшылардың денсаулығы башқа орында екенін ұшыл ұмытпашымыз керек 23 секунды нокаутом победу одержал Алимқұлов Тана жана Ақжол Алимқұловты жеңісімен адам берет құттықтаймыз дағы кейінгі ұшыл мелдешілерінде игілік қалаймыз